Бұл психологиялық тест ақшаға қатысты. Аса көп уақытыңызды алмайды, оның үстіне дәлме-дәл келеді. Суретке қарап, көп ойланбастан бір бейнен таңдаңыз. Бірінші сурет. Кеңес кезіндегі монетаны таңдадыңыз. Ол мақсатқа жету үшін өте көп тер төгуге дағдыланғандығыңыздың белгісі. Сіздікі нағыз адал еңбек. Шектен тыс жұмыс істейсіз, бірақ оны еш міндетсінбейсіз. Көп ақша табу үшін тек аянбай күш салу керек деп есептейсіз. Қолда барына шүкір етіп отырасыз. Үйреншікті жұмысыңыздан қол үзгіңіз келмейді. Мұндай адамдардың орташа табысы бар, соған да шүкір дейді. Егер табысыңыз артсын десеңіз, тек есекше жегіліп жұмыс істегендер ғана миллиондап табады деген түсініктен арылыңыз. Тәулігіне 20 сағат жұмыс істегенде, 4 сағат жұмыс істегенде бірдей табыс табуы мүмкін. Сондықтан өзіңізге не үшін көп табыс табу керек, соны анықтап алыңыз. Екінші сурет. Қаржы тұрғысынан алғанда өте жақсы таңдадыңыз. Жақын арада ойламаған жерден мол табысқа кенелесіз. Тағдырдың сыйынан бас тартпай, бар мүмкіндікті пайдаланыңыз. Адал еңбек жайында назардан тыс қалдырмаңыз. Үшінші сурет. Қаржы жағынан көңіліңіз шалқып өмір сүру үшін біраз жұмыс істеу керек екенін жақсы білесіз. Бұл ойыңызға әрекетіңізде дәлел. Жасаған жұмысыңызға лайық марапат алуға дағдыланғансыз. Алдағы уақытта табысыңыз еселенеді. Алайда ол жұмыс майданында демалсыз шапқылай беру керек деген сөз емес. Төртінші сурет. Көз алдыңызда қомақты қаржыға кенелуге дайын болыңыз. Өзіңіздің жай ғана табыс магнит екеніңізді түсінесіз. Ауқымды лотерея ұтуыңыз мүмкін. Әлде кезде соқ мол мұраның иесі боп шығуыңыз ықтимал. Не болса да тағдырдың тамаша тартуынан бас тартпаңыз.